бай әке кедей әке бірінші тарау роберт киосакидің тарихы менде екі әке болды бай және кедей біреуі білімді және ақылды докторлық дәрежесі бар төрт жылдық университетті екі жылда аяқтап шыққан адам сонымен қатар стэнфорд чикаго және солтүстік батыс университеттерінде оқыған екінші әкесі сегізінші классты да аяқтамаған Екеуде үлкен мансапқа ие болған және өмір бойы екпінді жұмыс істеген адамдар екеуі де көп табыс тапқан біреуі ғұмыр бойы қаржы тапшылығымен күресумен болса еке, екіншісі гавайядағы ең бай адамдардың бірі болған біреуі ондаған миллион долларды өзінің отбасына қайырынды орындары мен шіркеуге өсиет етіп дүниеден өткен екіншісі өзінен кейін төленбей қалған есеп шоттарды қалдырған екеуі де мықты ардақты және сыйлы адамдар болған екеуі де маған ақыл кеңестер беретін бірақ олар қарама қайшылықты және әртүрлі болатын олар менің білім алуыма үлкен мән беретін егерде менде бір ғана әке болғанда мен оның кеңестерін қабылдап немесе қабылдамаған болар едім олар екеу болғандықтан маған екі пікірді біреуі байдікі екіншісі кедейдікі үнемі салыстырып отыруға мүмкіншілік берді бұлардың пікірлерін қабылдауға немесе қабылдамай тастауға жағдайын бола тұра олардың айтқан сөздерін терең ойларын салыстырып өз ойымның елегімен өткізіп таңдап алуды мақыл көрдім дегенмен бұл жағдайдың бір қиыншылығы бай әкем әлі де болса байып үлгерген жоқ еді ал кәдей әкем кедей болып үлгеріп еді екеуінің де мансаптары жақында ғана басталған еді екеуі де өз отбасытарын қамтамасыз етулері қажет еді бірақ ақша туралы олардың көзқарастары тым әртүрлі болатын мысалы біріншісі ақшаға құнығу барлық жаман істің десе екіншісі барлық жаман істің ақшаның жоқтығы дейтін менің бала кезінде осындай беделді екі әкенің ықпалымен өмір сүру қиынға соқты мен жақсы әрі тіл алғыш бала болғым ба келді бірақ олар қарама қайшы пікірлер айтумен болды әсіресе ақша жөніндегі көзқарастардың ерекшелігі маған үлкен ой салатын осының бәрін зерделеп зерттеп түсінуге итермелейтін сөйтіп олардың айтқан сөздері жөнінде көп ойлана бастайтын болдым менің біраз уақытым ойла уа... әсіресе ол неге болай дейді дегенге кететін біреуінің айтқан пікірінің екіншісіне сұрақ етіп қоятынмын әрине маған иә оныкі дұрыс мен мұнымен келісемін немесе шау өз айтқанын өзі білмейді деп қоясауға салуға болатын еді алайда менде екі жақсы көретін әкелер болғандықтан көп ойланып ең аяғында өз пікірімді қабылдауға әкеліп соқтыратын ақырында біреудің пікірін жай тыңдап қабылдап немесе одан бас тартқанша өзінше ойланып шешім қабылдаудың артықшылығына көзім жетті байлардың одан сайын байи түсуі кедейдің одан әрі кедейленуі ал орта класс өкілдерінің қарыздан шықпаушылығы себептерінің бірі ол адамдардың ақшаның не екенін мектепте білмей үйде білушілігі бала ақшаның не екенін ең бірінші өз ата анасынан үйренеді ал кедей адам баласына ақша туралы не айта ол тек қана мектепте оқы және тырысушы бол дейді мүмкін бала мектепті жоғары бағалармен аяқтар бәрі бәрібір онда қаржы туралы кедейдің ой пікірі қалыптасады себебі оған О бала кезінен үйренген мектеп ақша жөнінде оқытпайды мұғалімдер ғылыми және кәсіби біліктіліктерін арттыруға тырысып қаржы туралы ойласпайды да міне сондықтан да банкерлер, дәрігерлер және бухгалтерлер мектепте жақсы оқығандарына қарамастан өмір бойы қаржы тапшылығын сезінумен болады біздің мемлекетіміздің көп қарыздары бар мұның басты себебі жоғары білімді саясаткерлер мен үкімет шенеуніктерінің қаржы жөнінде бөлімдерінің мардымсыз және шала болулары салдарынан олар қаржы мәселелері туралы көбіне сауатсыз шешімдер қабылдаушылықтары болып табылады мен алдағы жаңа мың жылдықта материалдық және дәрігерлік көмекті қажет ететін миллиондаған адамдармен не болар екен деп ойлаймын сөз жоқ олар өз отбасыларына немесе үкіметке тәуелді болады ал дәрігерлік және зейнетақы қорларына ақша бітсе не болады халық сонда қалай күн көреді егер де баба бақша дегеннің не екенін көпшілігі кедей ата аналарынан ғана үйренсе менде маған ықпал ететін екі әке болғандықтан мен ол екеуінен де үйрендім олардың берген кеңестерін бөліскен ой пікірлерін жиі ой елегінен өткізіп ақырында ойдың адам өміріне қандай және қалай жәнеқпа көзім жетті менің кедей әкем ондайды өзіме жасауға менде жағдай жоқ деп жиі айтса екіншісі мұндай сөздерді айтуға тіптен тыйым салатын ол мұндай жағдайды өзіме қайткенде қалай жасай аламын деп ойлану керек екендігін нығыздап айтатын бірінші пікір тұжырым ал екіншісі сұрақ бірінші көнушілік екіншісі ойлау тез байыған әкемнің түсіндіруі бойынша мұндайларды өзіме жасауға жағдайым жоқ деп айтқан сәттен бастап ақ адамның миы автоматты түрде ағытылып қайтып оған оралмайды дейтін оның бұлай түсіндіруі әрине барлық дүниені тегіс сатып алушылық дегені емес еді ол әлемдегі ең мықты компьютер адамның ой өрісін жаттықтыруға болатындығына кәміл сенуші мен өзіме мұндай жағдайды жасай алмаймын деушілік дәрменсіздік ойдың жалқаулығы деп есептейтін менің екі әкелерінің жұмысты көп істегендеріне қарамастан байқағаным біреуі ақша туралы сөз кетірілгенде миын жаттықтыра бастайтын ал екіншісі оны үй қолы сел селқос жағдайда ұстайтын сөйтіп бәрін айта келгенде біреуі қаржы мәселелері бойынша ерен табыстарға қол жеткізсе екіншісінің жағдайы керісінше болды яғни күнде тренажерлық залға барып жаттығушы адаммен күні бойы диванда отырып газет оқып телевизор көрушілікпен айналысатын адамның арасында қандай айырмашылық болса мұнда да нақ сондай айырмашылық бар еді күнделікті жаттығу адам денсаулығының мықты болуына көмектессе ал ақыл ойды ой өрісті жаттықтыру байлыққа жеткізеді жалқаулық адамды денсаулықтан да байлықтан да ада қылады менің қос әкем әртүрлі көзқарастарды дәріптеп келді біреуі кедейлерге қамқорлық жасау ретінде байлар үлкен салық төлеуге тиіс десе екіншісі салықтар жұмыс істеушілер үшін жаза ал түк сый дейді бір әкеңнің кеңесі ұқыпты оқы түбінде жақсы компанияда жұмыс істейсің десе екіншісі ұқыпты оқы сонда сен жақсы компанияның түбінде сатып аласың дегенді айтады біреуі мен бай емеспін мен, себебі менің балаларым сендер барсыңдар дейді екіншісі мен бай болуым қажет себебі балаларым сендер барсыңдар дейтін біреуі ақша және іс туралы айтуды қаласа екіншісі ақшаны әңгіме қылуға тиім салатын біреуі ақшамен байқап қимылда десе екіншісі тәуекелділікті басқаруға үйрен дейді біреуі біздің үйіміз біздің ең үлкен капитал жұмсауымыз деп есептесе екіншісі егер үй капитал жұмсау болса онда адамда айтарлықтай ақша проблемалар туындайды дейді екеуі төлемдерді уақытында төлейтін бірақ біреуі алдымен екіншісі соңынан біреу өзінің қартайған шағында компания немесе мемлекет қамқорлыққа алады деп есептейтін ол әрқашан жалақының өсуіне зейнетақы қорларына дәрігерлік жеңілдіктерге ауруға байланысты төлемдерге демалысқа және сондай тағы басқа үнемі көңіл бөліп төлемдерге отыратын оған екі ағайынның жиырма жылдан астам армияда қызмет етіп ғұмыр бойы тағайындалған жеңілдіктермен отставкаға шыққандары қатты әсер ететін армияның отставкадағы зейнеткерлеріне дәрігерлік жеңілдіктер берілуі және олар үшін арзан бағалы дүкендердің болуы оған өте ұнайтын өзінің университеттегі үлкен лауазымды жұмысын мақтан тұтатын кей уақытта оған намыстың өзінен гөрі өмірлік жұмысқа мен жеңілдіктер артық көрінетін мен мемлекетке аянбай бар күшіммен қызмет еттім мұндай жеңілдіктерді алуыма хақым бар дейді жиі айтатын екіншісі толық қаржылық тәуелсіздікке сенетін жеңілдіктер менталитетіне қарсы болатын олар адамдарды әлсіз әрі кедей қылады адамға қаржылық біліктілік қажет деп тұжырымдайтын ол бір әкем үлкен күшпен он шақты долларды әзер жинайтын екіншісі өз ақшасын әртүрлі салымдыққа активке салатын біріншісі мені жақсы жұмыс табу үшін әсерлі резюме пікір жазуға үйрететін екіншісі маған басқаларды да жұмыспен қамтамасыз ету мақсатында ойластырылған қаржы және бизнес жоспарларын қалай жасау керектігін көрсететін сөйтіп екеуінің де ықпалы адам өміріне ойлану тәсілінің қалай әсер ететіндігін көріп білуге мүмкіндік беретін мен шындығында адам ойының өмірді қалай қалыптастыратындығын байқадым мысалы менің кедей әкем мен, мен еш уақытта бай болмаймын дейтін айту керек оның бұл керекендігі орындалды екіншісі керісінше өзін бай адаммын деп санайтын тіпті ол үлкен қаржылық сәтсіздіктің салдарынан түбегейлі банкроттыққа ұшыраса да өзін баймын деп атайтын мұнысын былай түсіндіретін кедейлік пен банкроттың ар... арасында үлкен айырмашылық бар екіншісі уақытша жағдай ал біріншісі мәңгілік сонымен қатар менің кеде әкем мені ақша қызықтырмайды немесе әңгіме ақша емес дегендерді жиі айтатын ал бай әкем ақша ол билік деп кесіп айтатын расында адам ой қимылының қандай күші бар екенін есептеп көрген дегенмен ойланудың маңыздылығын мен бала кезінен аңғарғанмын менің пайымдауымша кедей әкемнің кедейлігі ақшаны аз тапқандығынан емес ол аз алмайтын оның себебі ол солай ойлап солай қимыл жасайтын менде екі әке болғандықтан мен бала кезінен екі ақыл кеңестің қайысын өзіме таңдап алуды жан жақты салыстырып ойластыратынмын қайсысын тыңдауым қажет бай әкені әлде бе екеуі де оқып білім алуға үлкен мән беретін бірақ нені оқу керек екендігін оқудың қай түрі маңыздырақ болар туралы олардың пікірлері үйлеспейтін біреуі мен жақсы оқып жоғарғы білім алып үлкен жалақы алу үшін жақсы жұмыс тауып алуымды қалайтын ол менің адвокат бухгалтер немесе менеджер болғанымды жақсы көретін екіншісі қалай бай болуға ақшаның қалай жұмыс істейтіндігін білуге қайткенде оны өз пайдаңа жұмыс атқаруға мәжбүр етуді білуді оқып үйренуге кеңес беретін мен ақша үшін жұмыс істемеймін тейм... ақша мен үшін жұмыс істейді деп жиі қайталайтын ақырында мен тоғыз жасымда бай әкеден ақшаның не екенін білуге бел шештім кедей әкемнің ғылыми атақ дәрежелеріне қарамастан оның ақыл кеңестерінен көрі бай әкенің ой пікірлерін қалауды ұйғарды. маған роберт Фросттың берген сабағы роберт Фрост, менің сүйікті ақыным маған оның көп өлеңдері ұнайтын ал мына солардың ішіндегі басқа жол атты өлеңі ең сүйіктісі бұл өлең күн сайын неменеге үйретеді мен соны пайдаланам бұл өлең туралы көп ойландым үлкен білімді әкемнің пікірін қабылдамау өте қиынға соқты дегенмен бұл шешім өз өмірінің айқындаушы бағыты болды осыдан кейін менің қаржылық туралы оқуым басталды бай әкем мен отыз жасқа толғанға дейін отыз жыл бойы оқытты ол бұл оқуды менің көбіне көп басыма кіре бермейтін қағидаларды күнделікті нұқып түсіндірудің арқасында оны игеріп шыққаныма әбден көзі жеткеннен кейін ғана тоқтатты ақша биліктің бір түрі алайда бұдан да күшті ол қаржылық білім ақша келеді және кетеді ақшаның қалай жұмыс атқаратынын білсеңіз онда оларды басқара аласыз бұл байлыққа жетудің алғашқы жолы жалғыз оң көзқарастық қара... көз жеткіліксіз адамдардың көпшілігі мектептен ақша туралы ешқандай білім алып шықпай ғұмыр бойы ақша үшін жұмыс істейді менің қаржы туралы оқуым басталғанда мен он жаста ғана едім сондықтан бай сабақтары жай қарапайым ғана болатын негізінде менің отыз жыл оқығанында алты сабақ ретінде жазып шығуға болады бұл кітапта маған кезінде бай берген сабақтары қарапайым түрде баяндалған мұнда сұраққа жауап берушілік жоқ тек қана негізгі принциптері жауықпы нұсқаулар берілген олар әрине біздің мынандай мазасыз және құбылмалы өмірімізде қандай өзгерістер болса да сіздің балаларыңызға бай болуларына көмектеседі бірінші сабақ байлар ақша үшін жұмыс істемейді екінші сабақ қаржы туралы білім қажет үшінші сабақ өз ісіңізді бастаңыз төртінші сабақ салықтар қалай пайда болады және корпорациялардың артыры неде бесінші сабақ байлар ақшаны оймен табады алтыншы сабақ ақша үшін емес тәжірибе үшін жұмыс істеңіз екінші тарау бірінші сабақ байлар ақша үшін жұмыс істемейді папа айтшы, қалай бай болуға болады әкем оқып отырған кешкі газетін ысырып қойды балам сен неге бай болғың келеді себебі бүгін джиммидің мамасы өзінің жаңа кадеуак машинасымен келіп өзінің отбасын демалыс күндеріне теңіз дағы үйіне алып кетті джимми өзімен бірге үш досын қоса ауылға кетті ал майкл екеумізді шақырған жоқ бізге айтқандары сендер кедей болғандықтарынан алмаймыз деді шын ба деді әкем сеніңкіремей иә рас дедім, мен өкпелі түрмен әкем үндемей басын шайқап көзілдірігін дұрыстап қайта кеп газет оқуын жалғастырды ал мен ол не айтар екен деп күтуде болдым мың жыл мен тоғыз жастамын болғаны солай байлардың балаларымен бір мектепеге баратынмын біздің қалашығымыз бұрынғы қант плантациясының орнына салынған плантация басшысы басқа да ықпалды тұлғалар дәрігерлер бизнесмендер мен банкерлер, алғашқы 6 жылға өз балаларын осы мектепке беретін содан кейін оларды жеке меншікті мектепке ауыстыратын біз сол мектеп жағындағы көшеде тұрғандықтан мен осы мектепке баратынмын егер де біз басқа көшеде тұрғанда сөз жоқ тұрмыс жағдайлары бізбен қатар отбасыларының балалары оқитын мектебіне жіберген болатын еді алтыншы класстан кейін мен және мен сияқты мемлекеттік мектепте оқуымызды жалғастырдық біз үшін жеке меншік мектеп жоқ еді бір кезде әкем газет оқуын тоқтатты оның ойланып отырғаны көрінді балам деді ол ақырын бастап егер сен бай болғың келсе онда саған ақша табуға үйренуің керек ақшаны қалай табады деп сұрадым мен өзің ойлан депті деп жымиып мұнысы мен саған ештең айтпаймын немесе мен бұл сұраққа жауап бере алмаймын мені ыңғайсыз жағдайға қалдырма деген сияқты болып көрінді маған бірінші серіктестік келесі күні әкеммен болған әңгімені ең жақсы досы майкке айттым майк екеуміз осы мектепте оқитын кедей отбасыларынан едік ол да мен сияқты тағдырдың қызық қалтарыстарына байланысты осы мектепке оқуға келген еді біреудің мектеп шекарасында біз тұратын көше арқылы өткізуіне байланысты байлардың балаларына алған мектепке бардық шындығында біздер соншалықты кедей де емес едік бірақ бізге солай көрінетін себебі бізден басқа балалардың барлығында да жаңа бейсбол қолғаптары жаңа велосипедтері барлығы жаңа болатын әкем мен шешем бізге қажеттінің бәрін берді ас киім үйіміз болды бірақ одан артық ештеңе жоқ менің әкем егер саған бірдеңе қажет болса оны сен еңбекпен табуың керек дейтін бізге көп нәрселер қажет еді алайда тоғыз жасар балаға көп жұмысты кім берер еді біз ақшаны қалай істейміз деп сұрады майк мен білмеймін дедім ал сен маған серік болуын келе ме ол келісімін берді сөйтіп сол сенбінің таңында маған тұңғыш бизнес серіктес пайда болды біз таңертеңнен бері ақшаны қалай жасау керектігі жөнінде жоспар құрумен болдық кей уақытта біз теңіз жағалауында тұратын джимми сияқты байларды еске алдық бізге бұл біршама өкініш өкініштеді бірақ осы өкініш бізді байу жолына ынталандырушы күш болды бір кезеңде бізге түстен кейін бір ой келді бұл пікірді майк бір ғылыми көпшілік кітаптан оқыған екен біз бір бірімізге үлкен үміттілікпен қарастық сөйтіп біздің серіктестігімізде өз смс пайда болды содан кейін біз бірнеше апта бойынша көрші көлемдерді үйлерді аралап босап қалған тас тіс тазартқыш пасталардың тюбиктерін шөлмек бізге берулерін өтіндік алдымен бұған үлкен адамдарға таңға алып содан кейін күлімсіреп келісімдерін берді біреулері біз не істемекшіміз деп білгілері келді оларға біз оны біз сіздерге айта алмаймыз бұл коммерциялық құпия дедік бір кезде шешем мазасыздана бастады себебі біз жинаған заттарымызды қоюға оның кір жуатын машинасының тұрған жерін қалап алып едік әртүрлі қажетсіз заттар салынған қағаз жәшіктің жанында біздің жинаған тюбиктеріміз күннен күнге көбейе бастады бір күні шешемнің шыдамы таусылды оны күнде өздері лас әрі майысқан тюбиктерді көру тойдырғанын білем бізден осы сендер не істеп жүрсіңдер деп сұрады маған қайдағы бір коммерциялық құпия дегенді қойыңдар бәрін тез шығарыңдар әйтпесе мен барлығын лақтырып тастаймын деді біз майк екеуміз жалынып жақында ойымызды іске асыру мақсатында әлі де болса жеткілікті материалдарды жинап алу үшін уақыт керек деп түсіндірдік шешем бізді аяп тағы да бір аптаға рұқсат етті осылай ісіңізді тездетіп бастауға сыртқы жағдайлар түрт, түрткі болды өйткені жұмыс атқарушы серіктестік ретінде қойма жөнінде менің шешемнің тарапынан алғашқы ескерту алдық енді майкке көршілерді тездетіп паста тюбектерін босатуды ол үшін тістерін жиі тазартуды өтіну міндеті енді мен өндіріс орнын жинақтауға кірістім бір күні әкем бір досымен үйге келіп аулада бар ынтасымен жұмыспен айналысып жатқан тоғыз жасар екі баланы көреді маңайымыздың бәрі ақ ұнтақтармен қоқыстанған еді ұзын үстелдің үстінде пайдаланудан кейін мектептен алып келген бос сүт пакеттерін жанында грилде алаулап тұрған қызыл шоқтарды көрді әкем баяу қимылдап бізге жақын келді машинасын есік алдында тастауға тура келді себебі гаражға қоюға біздің өндірісіміз жол бермеп еді ол досымен жақынырақ келіп шоқ үстіндегі қазандықта тіс тазартқыш тюбиктердің балқып еріп жатқанын көрді ол кезеңде паста тюбиктері пластмассадан емес жезіден жасалатын олардың бояуын отпен өшіріп қазандыққа салып балықтып ерітіп содан кейін оны сүт пакеттеріне арнайы тесік арқылы құя бастадық картонды жәшікте гипс бар болатын сумен араластырылған сол ұнтақ маңайымызды аппақ қылған еді мен абайсызда қапшықты қуатып алғанмын сондықтан маңайымызда ақ бұрын соққанда еді гипстен біз құю қалпын жасадық әкем біздің балқыған жерді гипстен жасалған қалыпқа қалай құятынымызды бақылап тұрған ақырын байқа деді мен үндемей басымды изедім бір уақытта жұмысымызды аяқтап қазындықты орнына қойып әкеме қарап жымиып балалар сендер не істеп жатырсыңдар деп сұрады ол күлімсіреп біз сенің айтқаныңды жасап жатырмыз біз бай болғымыз келеді дедім мен солай деді майк те де басын изеп біз серіктеспіз ал мынау гипстік қалыптарда не бар деді ол қызықтап абайла дедім мен жақсы партия болуға тиіс содан кейін кішкентай балға мен қалыптың екі жымдасқан жерінен ұрып жоғарғы бөлігін босаттым қалыптан те, жез тиын түсті о құдай деді әкем сендер жезден ақша жасап жатсыңдар ма деді таңданып дәл өзі деді майк мақтанышпен біз сіздің айтқаныңызды істеп жатырмыз біз ақша жасаудамыз әкемнің досы теріс айналып сілесі қатып күлді әкем жымиып басын шайғады. ол жанып тұрған грильді мен толы қағаз жәшікті үсті бастары ақ ұнтаққа болғанған өз істеріне мәз біз екеуімізді көзімен шолып шықты әкем бізге істеп жатқан жұмысымызды тоқтатып өзімен бірге есік алдына келіп отыруымызды сұрады ол бізге жауған ақша жасаушылардың кім екенін байыппен түсіндірді біздің арманымыздың тас шықты сіз мұны заңсыздық дегіңіз келе деді майк даусы ойнай берсін деді әкемнің досы мүмкін бұл олардың табиғи қателіктері болар әкем оған ренішпен қарады иә бұл заңсыздық деді ол ақырын дегенмен сендер өш, өз ойларыңды көрсете білдіңдер ерекше ізденістерің мен жан жақты ойлану қабілеттеріңді көрсеттіңдер деді ойлануды осылай жалғастыра бердіңдер мен шындығында сендерді мақтан тұтамын біз майк екеуміз ренішті түрде жиырма минуттай үнсіз отырдық та сонан кейін заттарымызды жинастыра бастадық сөйтіп біздің өндірісіміз ашылған күні жабылды қоқыстарды жинастыра жүріп мен майкке қарап иә джимми және оның достарыныкі шындық біз кедейміз дедім бұл уақытта менің әкем кетіп бара жатқан балалар деді ол егер де сендер тез берілсеңдер онда кедей боласыңдар ең негізгісі сендер бірдеңе істедіңдер көп адамдар бай болғысы келетіндіктерін армандап айтумен ғана болады ал сендер бұл үшін бірдеңе істедіңдер мен қайталап айтамын мен сендерді мақтан тұтамын тоқтамаңдар күресті жалғастырыңдар біз май екеуміз үнсіз тұрдық мұны есту бізге қуаныш еді сонымен бізге не істеу керек ал папа сен неге бай емессің деп сұрадым мен мен мұғалім болды ойлағанмын мұғалімдер баю туралы ойламайды бізге оқыту ғана мен сендерге көмектескім келді бірақ шындығында ақшаны қалай жасау керек екенін білмеймін біз алаңды жинастыруды әрі қарай жалғастырдық балалар егер сендер бай болғыларың келсе менен сұрамаңдар майктың әкесіне барыңдар деді сөзін жалғастырып менің әкеме ме деді майк таңданып иә сенің әкеңе деп жауап берді менің әкем күлімсіреп екеуміздің банкиріміз бір адам ол сенің әкең туралы ең жоғарғы пікірде сенің әкең ақша жасаудың жолдарын тамаша біледі деп айтқанын бірнеше рет естідім ол менің әкем бе деді майк сенімсіздікпен ал олай болса онда бізде бай адамдардың мектептегі балалары секілді тамаша машина немесе үлкен үй жоқ жаңа машина және үлкен үй қайткенде де сенің бай және ақшаны қалай табу керектігін білетіндігін белгісі емес деп жауап берді әкем джиммидің әкесі қант планациясында жұмыс істейді оның менен айырмашылығы шамалы ол компанияға жұмыс істесе мен мемлекетке қызмет етемін компания оған машина сатып алып берді бұл компанияның қазіргі кезеңде қаржылық проблемалары бар енді жақында джиммидің әкесінде ештеңе болмайды ал майк сенің әкең ондай емес ол меніңше өз империясын құруда бірнеше жылдардан кейін ең бай адам болады бұл сөздер майк екеумізді қызықтыра түсті біз қосылып жасаған шаруамыздың қалдықтарын тездетіп жинастырып майктың әкесімен қашан және қай жерде кездесіп сөйлесуіміз туралы ақылдастық оның қиындығы ол кісі көп жұмыс істейтін үйіне өте кеш оралатын ол кісіге көптеген қоймалар құрылыс компаниясы бірнеше дүкендер және үш ресторан қарайтын осы ресторандар үшін ол жұмысты түнге дейін болатын ауланы жиыстырып болғаннан кейін майк автобусқа мініп үйіне кетті ол сол күні кешке әкесімен бізге қалай бай болуды үйрете ме әлде жоқ па соны сөйлесіп білуге асығып еді өте кеш болса да майк әке, әңгімеден кейін маған телефон соғуға уәде етті кешкі 830 телефон соғылды тамаша дедім мен келесі сенбіде тел телефонды орнына қойды майктың әкесі бізбен кездесіп әңгімелесуге уәде қылды міне сенбі күні жеті мен автобусқа мініп қаланың кедейлер тұратын бөлігіне тарттым достар бүгінгі сабақ аудиокітап осымен аяқталды келесі екінші бөлімнің жалғасын күтіңіздер біздің арнаға тіркеліп қоюды ұмытпаңыз сол кезде сіз біздің шыққан жаңа сабағымызды аудиокітабымызды бірінші болып тыңдай алатын боласыз